Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жәлел. Елде қауіпті дерттің беті қайтты. Провизорлық орталықтардың дені жабылып жатыр. Бүгін елордадағы бірінші көп салалы қалалық ауруханадан вирус шықтырған соңғы науқас жазылып шығып, отбасына оралды. 53 жастағы ана медициналық мекемеге 4 тамызда екі жақты вирустық пневмония диагнозымен түскен болатын. Вирусқа төтеп бер алған баян расымен қошеметке лайықты. Дәргерлердің де еңбегерен. Осыдан тура 2 апта бұрын баянның денсаулығы сыр беріп, дене қызуы көтерілген еді. Үй жағдайында амбулаторлы ем қабылдады. Бірақ жайсыздана берген соң стационарлық емге жүгінді. Қойылған диагнозы 2 жақты вирустық пневмония. Моя семья благодарна. Аурухананың барлық қызметкеріне алғысым шексіз. Мейірімі мен көңілін менен аямады. Тек дәрі-дәрмекпен емес, осындай жылы қарым-қатынастың да арқасында емделуге болатынына көзім жетті. Қазіргі уақытта қала бойынша 300-ден астам пациент жұқпалы аурудан емделіп жатыр. Ал номері 1-ші қалалық ауруханадан бүгін соңғы науқас жазылып шығып отбасына оралды. Жалпы бұл емдеу орны 4000-ға жуық науқасты емдеп шықты. Мен өз қызметкерлеріме ризашылығымды білдірем. Вирус тарай бастағаннан бері еш қайсы аянып қалмады. Жүктеменің жоғары болғанына қарамастан, кезекшіліктерін абыроймен атқарды. Жұдырықтай жұмыла білді. Аурухана директорының айтуынша, стационар жұмысына 370-ке жуық дәрігер жұмылдырылды. Осылайша бүгіннен бастап, нөмірі 1-ші қалалық аурухана жұқпалы аурулар ауруханасы ретінде жұмысын тоқтатты. Негізгі қызметі штаттық режимде жалғасады. Мейірлан Алтынбек, Наурыз Базаров, Хабар 24, Елорда. Шиелідегі инфекциялық стационардан да соңғы науқас емделіп шықты. Ал провизорлық орталықта өкпесі қабынған тек бір ғана науқас қалды. Індет басталғалы ауданда 292 адам коронавирусқа шалдыққан. Бүгінге дейін 273-ші айығып шықты. Ауру асқынбаған 9-ы үй жағдайында бақылауға алынған. Аудандық аурухананың мәліметі бойынша күн сайын 30 ПТР тест алынады. Осы уақытқа дейін барлығы 4300 сынама тексерілген. Вирусқа қарсы күреске медицина қызметкерлерімен қатар 5 мобильді топ тартылып отыр. Ақтөбеде қатерлі инфекцияның кезекті толқынына дайындық жүріп жатыр. Әдетте күз мезгілінде өршитін жедел респираторлы вирустық инфекция COVID дертіне ұласы басқынуы мүмкін. Сондықтан жауапты мамандар дәр-дәрмек қорының жасақтауға кіріскен. Қазір өңірде эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Қауіпті індетті жұқтырғандардың 91% дертінен айықты. Өңірдегі ауруханаларда 39 науқас қана қалды. Дегенмен олардың 7-і жансақтау бөлімінде. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының айтуынша тыныс алу аппараттарына тәуелді науқас жоқ. Эпидемиологиялық жағдайдың шиеленісін алдын алу мақсатында үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Қазір облыста медициналық құрал-жабдықтардың қоры, дәрі-дәрмектердің қоры, сосын мына медиктерге арналған сақтандыру құралдары мен киімдер қоры жасақталуда. Карантин талаптары жеңілдетілгенмен арқаны кенге салатын кез әлі ерте. Белгілі дәрігер Сәния Абдрахманова жұртты сақтық шараларын қатаң сақтауға шақырды. Последние недели мы видим значительное снижение заболеваемости коронавирусной инфекцией. Елімізде індет жұқтырғандардың саны бірте-бірте азайып келеді. Сөйте тұра босаңсуға болмайды. Вирус ешқайда кеткен жоқ. Ол әлі де арамызда жүр. Сондықтан сақтық шараларын мұқият сақтау керек. Маска тағып өзге адамдардан алшақ жүру қажет. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев премьер-министр Асқар Маминді қабылдады. Кездесуде еліміздің әлеуметтік және экономикалық салаларын дамыту мәселелері сөз болды. Үкімет басшысы тұрғындарды жұмыспен қамту, кәсіпкерлерді қолдау, күзгі жиын-терім жұмыстарын ұйымдастыру және жаңа оқу жылына дайындық жөнінде біраз мәлімет берді. Одан бөлек елдегі эпидемиологиялық жағдайды тұрақтандыру және карантин талаптарын біртіндеп жеңілдету мәселелері талқыға салынды. Кездесу соңында президент үкіметке бірнеше нақты тапсырма берді. Елімізде әлеуметтік нысандардың инфрақұрылымы мен жол құрылысына бөлінген қаражатты талан-таражға салғандар анықталды. Құзырлы орын өкілдері арнайы тексеріс кезінде 16,5 миллиард теңгені
қалтасына баспақ болғандарды қолға түсірген. Бұл туралы бас прокурор Ғизат Нұрдәулетов мәлімдеді. Президентке есеп берген ол, жұмыспен қамтудың жол картасын іске асыру кезінде де бірнеше заң бұзушылықтың болғанын айтты. Жауаптылар 6000 адам жұмысқа орналасты деп көрсеткен, ал іс жүзінде оның ешқайсысы қызметпен қамтылмаған. Одан бөлек, дәр-дәрмек бағасын негізсіз өсіргендер мен медициналық препараттарды заңсыз сатып келгендер ұсталды. Мамандар құны 1 миллиард теңге болатын 400 мыңға жуық дәрі және 12 миллион медициналық маска тәркілепті. Осы кездесуде елімізде ұрлыққа баратындардың және бұзақылық жасайтындардың саны екі есеге азайғаны айтылды. Ұлттық бірыңғай тестілеуден өтпей қалған түлектер жұмысшы мамандықтарын меңгерем десе, оқу тегін. Оларға еңбек бағдарламасы арқылы кәсіптік техникалық колледждерге жолдама беріледі. Бұл туралы үкімет отырысында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов айтты. Жалпы биылдыққа барлық мемлекеттік бағдарламалар бойынша 1 миллион 220 мың адамды жұмыспен қамту жоспарланған. Үкімет басшысы айтқандай, қазіргі кездегі ең басты міндет жұмыспен қамтудар аз емес. Соңғы бірнеше айда жұмыс іздегендер саны 8 есеге өскен. Жұмыспен қамту орталықтарына айына 60 мың адам жұмыс сұрап келеді. Енді не істеліп жатыр десек, түрлі бағдарламалар бойынша 1 миллионнан астам адамды еңбекке тарту жоспарланса, қазір жартысынан көбі жұмысқа тұрыпты. Әлеуметтік нысандар салу мен жөндеу жұмыстарына да осы жұмыссыздар алынып жатыр. Дегенмен, шағын кәсіпкерлікті дамыту маңызды болып тұр. Өз кәсібін ашқандар нәпақасын табар еді. Оның ішінде еңбек бағдарламасына 379 мың адам қатысуға ниет білдірді. Оларға кәсіпкерлікпен айналысуға 5800 жеңілдетілген несие, 17200 қайтарымсыз төлем гранттар берілді. Мемлекет тарапынан жалақысы субсидияланатын жұмыс орындарына 156 мың адам тартылып отыр. Қысқа мерзімдік оқыту мен кәсіпкерліктің негіздерін оқытуға барлығы 34,5 мың адам қатысуда. 42 айында қосымша біз 20 мыңнан астам ұлттық бірыңғай тестті өтпей қалған мектеп түлектері үшін жұмысшы мамандықтар бойынша тегін техникалық кәсіптік оқуға жіберілетін болады. Мемлекет 17 мыңнан астам қайтарымсыз грант берсе, оның жартысы тұрмысы төмен отбасындағы жұмыссыздарға берілген. Үкімет басшысы Асқар Мамин жұмыспен қамту шараларын нәтижелі жүргізіп отырған өңірлерді атады. Шымкент қаласы, Жамбыл, солтүстік Қазақстан мен шығыс Қазақстан облыстары бар. Батыс Қазақстан облысында бұл жұмыс көңіл көншітпейді. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы жобасы бойынша 6400 жоба іске асып жатыр. Онда 154 000 адам жұмыс істеуде. Бұл бағдарлама аясында 683 әлеуметтік нысан салынады. Оның ішінде 80 білім беру мекемесі салынып, денсаулық, мәдениет пен спорт саласында 60 құрылыс жобасы іске асады. Мемлекет басшысының тапсырмасымен жұмыспен қамтудың жол картасы шеңберінде тұрақты жұмыс орындарын құруға және өңірлердің әлеуметтік инфрақұрылымын жақсартуға баса назар аударып, инфрақұрылым жобаларының тізбесі белгіленді. Осы жобалар аяқталған соң аралас салаларда қосымша 100 мыңнан астам тұрақты жұмыс орындары құрылатын. Жылдың соңына дейін 4 ай ғана қалғанын атап өтемін. Әкімдіктер бағдарламаларды іске асыру жөніндегі жұмыстар жандандыру қажет. Қазір жағдайда бірінші кезектегі міндет ол азаматтарды жұмыспен қамтамасыз ету. Соңғы уақытта электронды еңбек биржасына қатысушылар көбейген. Жұмыс берушілер ұсынған бос жұмыс орындарының саны да 8 есеге көбейген. 7 айда 333 мың адам осы жүйе арқылы жұмыс тапқан. 57% тұрақты жұмысқа орналасқан. 50 мыңнан астам жұмыссыз мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан арнайы төлем алып отыр. 7 айда 5 миллиард теңгеден артық қаржы төленген. Ақсәуле Байменшина, Саят Башимов, Хабар 24. Нұр Отанға жүгінетіндердің қатары көбейді. Партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек Бұқара базынасын тыңдады. Елдің шымбайына батқан мәселе көп. Әсіресе табысынан қағылғандар партия көмегіне көбірек жүгінетін көрінеді. Сондықтан Бауыржан Байбек жұртты жұмыспен қамту мәселесіне баса назар аудару керектігін айтты. Небәрі 7 айда 270 мың адам өтініш жазған екен. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 5 есеге көп.
Вчера только Елбасы говорил о том, что... Елбасы кеше ғана жұмыспен қамту мәселесіне жеті көңіл бөлу керектігін айтқан. Шағын және орта бизнеске қолдау көрсету қажет. Егер адамдардың істейтін жұмысы болса, олар көмек сұрап келмейтін еді. Әрбір әкім осыны қаперге алуы тиіс. Жақында партия ішінде іріктеу басталады. Нұр Отан ең белсенді дегендерін таңдап алмақ. Партия атынан билікке баратындардың тең жартысы жастар мен әйелдер болады. Жастарға 20, әйелдерге 30% квота беріліп отыр. Бұл мүмкіндікті ешкім қалт жібергісі келмейді. Небәрі 2 күнде праймеризге қатысу үшін 2000 адамнан өтініш келіп түскен. По инициативе Касым-Жомарт Кемелевич Токаева. Президенттің тапсырмасы бойынша жастар мен әйелдерге квота берілді. Егер сен елге қызмет етуге дайын болсаң, тың ойларың болса, праймеризге қатыс. Ешкім шектеу қоймайды, барлығы ашық өтеді. Ел ішіндегі мәселені шешуге атсалыс. Мұнайшыларға міндетті үстемақы төленбеген. Ақтөбе облысындағы екі бірдей ірі өндіріс компаниясы жұмысшыларына шамамен 300 миллион теңге берешек. Бұл жайт құзырлы органдардың тексеруінен кейін белгілі болды. Атап айтсақ, вақтада жүрген жандар белгіленген уақыттан артық еңбек ететін болса, олардың әрқайсысына үстемақы төленуі тиіс. Ұжымдық келісімде көрсетілген бұл шартты елемей жүрген мекемелерге еңбек инспекциясы тарапынан ұйғарым шығарылған. Нәтижесінде 850 жұмысшының 130 миллион теңге көлеміндегі қаражат төленді. Ал мыңнан астам азаматқа берешек боп қалған екінші кәсіпорынға қатысты соттың шешімі шықты. Осы мекеме аясында бізде құқық бұзушылық анықталып, сот материалдарын жіберіп, төлемге міндеттеме салынды. Бүгінгі таңда біздің есеп бойынша тағы да қосымша 150 миллион теңге жұмысшыларға еңбек ақысына төлеткізу керек. Шәкен Айманов атындағы Қазақфильм акционерлік қоғамы күзет компаниясымен келісімін бұзуы мүмкін. Ірі нысанды қорғауына алған компания тендерді ұтып алғанымен өз жұмыстарын тиянақты атқара алмайды дейді киностудия өкілдері. Бұған себеп киностудия аумағында болған бір емес екі өрттің өршіп, маңызды нысандарды күл талқан етуі. Тілсіз жаудың кесірінен келген шығында қомақты. Алдын ала есеп бойынша Қазақфильм киностудиясында болған өрттің салдарынан Қазақ киносының қара шаңырағы 49 миллион теңге зиян шегіп отыр. Тек алғашқы өрт шыққан ағаш қоймасының шығыны 1,5 миллион теңгеден асады. Жұма күні өртенген екінші ошақ алаңы міне осы. Бұл Қазақ хандығы тарихи фильмі үшін арнайы жасалған Шайбани шах сарайы декорациясы болатын еді. Декорация алаңы 200 шаршы метрден асатын еді. Бірақ бүгінгі жай күйі міне осы. Арада 4 күн өтіп жаңбыр жауғанымен күйіктің және ыстың иісі әлі де мұрын жарады. Шайбани шах сарайы кезінде 47 миллион теңгеге бой көтерген екен. Әрине, бұл декорация әлі талай туынды түсіруге жарайтын еді. Бірақ оны қайта жасау әзірге жоспарда жоқ дейді киностудия өкілдері. Бір қызығы, бұл декорация алаңы алғашқы тұтанған өрт ошағынан 300 метр қашықтықта жатса да 20 минуттан кейін өртке оранған. Біздің болжамымыз бойынша бұл қасақана жасалған деп ойлаймыз. Себебі жаңағы бірінші өрт болған жер ағаш қоймасында жаңғыш заттарының болмаған, сонымен қатар ол жерде жаңғы электр жүйелері тартылмаған. Сондықтан да сол жерде жаңғы өрт өздігінен пайда болды деген фактыны әрине бізде, сонымен қатар полиция қызметкерлері, төтенше жағдай қызметкерлері жоққа шығарып отыр. Қылмыстық іс бойынша тергеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Енді 16 гектар жерді алып жатқан киностудияның аумағына кіріп шығу қатаңдайтыны анық. Себебі осы күнге дейін киностудия аумағында бақылау камералары орнатылмаған. Осы жағдайдан кейін маңызды нысанды қарайтын күзет компаниясымен де келісімшарт бұзылуы мүмкін. Себебі олар аумақты тәулігіне бірнеше рет арнайы үйретілген иттермен бақылап шығулары керек болатын. Бірақ осал атқарылған жұмыстың салдарынан осындай жағдайға тап болдық дейді киностудия өкілдері. Алуа Махамбет, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан. Өскемендегі 23-ші ықшам аудан тұрғындары қоғамдық көлікке зәру. Мұндағы 6000-ға жуық тұрғын талай жылдан бері қала орталығына жету үшін аудан аралық автобусқа отыруға мәжбүр. Шағын ауданда не балабақша, не мектеп жоқ. Жергілікті жұрт бұл мәселелерді талай рет жауапты орындарға хабарлап шағым хатта жолдапты. Алайда біткен іс көрінбейді. Тілшіміздің бейнематериалына назар салайық.
23-ші ықшамаудан тұрғындары өздерін әкімдік назарынан тыс қалғанбыз деп санайды. Өйткені басқа игілікті былай қойғанда 6000 тұрғыны бар ауданды жергілікті билік уақытылы әрі жиі қатынайтын қоғамдық көлікпен қамти алмай келеді. Ал ата-аналар болса, бала-шағасын таңдаулы мектепке, мықты спорт үйірмелеріне бере алмай отыр. Жан таласып, ана алыс болса да сол жаққа апарамыз. Балам менің мысалы боксты ұнатады. Балаларды шылай, неде үйірмелер мына жақта жоқ мүлде. Ол да сол жақтарда болған кезде қазір бармай қалдық біз. Өйткені бұл аудан мүлдем қараусыз қалған аудандарға жататын деп мен ойлаймын. Дороги, что привели в порядок, все. Бәленбай жол дегенде бұйыл бір көшеге жол салды. Соны толық бітірсін, ең басты сол жолмен енді қоғамдық көлік жүргізсін. Жарықтандыру ол жүргізілген жоқ. Біз көп нәрсе сұрап отырғанымыз жоқ. Кәдімгі ең қажетті деген игіліктер талап етеміз. Осыған дейін де талай рет айтқанбыз. Бәрі болады деген уәденің қадір кетті дейді жұрт. Сондықтан әкімдік өкілдеріне айтар базынасы көп. Халыққа шындырмау деген осы ма? Халық ашылғаннан кейін шығады, әйтпесе шықпайды никогда. Тұрғындар халық игілігі үшін қабылданып жатқан мықты мемлекеттік бағдарламалардың жергілікті жерге жеткенде жырым-жырым болып, нәтижесіз қалатынын аналайды. Қаншама халық міне қазір жұмысын тастап, бала-шағасын тастап осы жерде тұр. Ешкім еріккеннен тұрған жоқ. Мына жақта кісілер қол көтеріп тұрады. Қысты сақылдаған сары аязда мына жақтан кеткенде орын босалып кетемін мен. Кішкентай-кішкентай балалар қол көтеріп тұрады. Бұнда биыл алғаш рет 3 шақырымнан астам жол жөнделді. Әкімдік өкілдері аудан ішін айналып өтетін осы жалғыз жайлы жолмен енді қоғамдық көлік жүргіземіз деп сендірді. Тұрғындарды 42-ке дейін күтуге шақырды. 253-ші маршруттың схемасы ұзартылады 3 шақырым 300 метрге. Әрине маршрутта жүрген автокөліктердің саны да көбейтіледі. Сұранысқа байланысты. Зейнеткер Шәкім Байғалиевті балалардың жай алаңдатады. Қария немеремді серуендету үшін жаңадан төселген жалғыз тас жолмен жүруіме тура келеді дейді. Өйткені басқа амал қайсы, балалар алаңы деген атымен жоқ. Балалардың барлығы сол топтанып жүреді, ойнайтын жерде мына жақ міне шөп, өсімдіктер, ағаштар, бұталар соның ішіне кіріп кетеді. Иттер жүреді, балалар жүреді. Әзірге оң қомар балалар бұзылған үйлерді де ермегетуде. Қауіптілігін де ескерер емес. Барлығы темір терсекпен бетон маңында асыр салуда. Айта кету керек, халық қалаған балабақша мен мектептің де бұл жақта жақын уақытта салынар түрі көрінбейді. Білім бөлімі ондай шаруа жоспарланбаған деп отыр. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскеменнен, хабар 24. Аралдық кәсіпкерлер теңіздің төңірегіндегі көлдерде балық өсіруге ниетті. Өйткені өңірдегі балық зауыттарына шикізат жетіспейді. Тіпті су маржанын Ресейден алып өңдеуге бел буған кәсіпорындар бар. Мәселені зерделеп көрген Нұрлан Жақыпбековті тыңдайық. Мәселен, мына зауыт жылына 4,5 мың тонна балық өңдей алады, бірақ өндіріс орны бүгінде жартылай қуаттылықпен ғана жұмыс істеп тұр. Мұндай мәселе аймақтағы барлық балық өңдеушілерге тән. Теңіздің лимитін тауысып, көлдерден үлес алғанмен де кейбірі шикізатты сырттан тасуға мәжбүр. 6800 тондай квота бар жылда бір аулайтын балық. Ол біз зауыттар салып тастаған азаматтар. Сол заводтардың қуаттылығы екесе, үшесе. Сол себептен біз қазір жан жақтан балық аламыз. Ендігі біздің қазіргі ойымыз мына Россиядан да балық балық жаңағы сатып алу ойымызда бар. Соны өңдеп Россияның өзіне қайтадан сатамыз. Биыл Арал өңірінің Ақшатау көлінде тауарлы балық шаруашылығы құрылып, уылдырық шайқау цехі мен арнайы тоғандар іске қосылды. Мұндай жоба Қамбаш көлі маңында да қолға алынбақ. Төрт кезеңнен тұратын жоба аясында бүгін елді мекенінен тоңазытқыш салынып, 400 тонна терең өңделген дайын өнімді экспортқа шығаратын қуаттылығы 400 тонналық цех іске қосылған. Бүгінгі күні облыс бойынша 13 тауарлы балық өсіретін шаруашылық жұмыс жасауда. Өткен жылы осы шаруашылықтармен 144 тонна балық өсіріліп, нарыққа шығарылды. Агроөнеркәсіп кешенін дамытуға өңірлік бағдарламасына сәйкес 2020 жылы тауарлы балық шаруашылықтарының саны 30-ға дейін өндірілетін балық көлемі 477 тоннаға жеткізетін жоспарланып отыр. Сондай-ақ теңіз байлығын сақтап қалу үшін биыл Көкарал бөгетіне балық қорғау қондырғылары орнатылған. Мамандардың айтуы бойынша, бұл құрылғы жыл сайын Ұлы теңізге өтіп кетіп, қырылып жатқан миллиондаған шабақты аман алып қалуға және балық өрлеу жолдарын ашуға мүмкіндік береді. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы.
Елдегі балық шаруашылығы қарқынды даму керек. Өндіріске көп көңіл бөлініп, импорт-экспорт реттелуі тиіс. Бүгін үкімет отырысында осы мәселелер талқыланды. Әріптесім Гүлзия Нақыпқызы толығырақ. Қазақстандықтар балықты аз жейді. Бүгінгі үкімет отырысында айтылған мәселелердің бірі осы. Енді осы байлықты неге пайдаланбасқа деген заңды сұрақ туады. Бағасы қымбат па, әлде елде балық аз ба? Мен бұл жерден сатып алмаймын да, өйткені мен ауыл жақтан алдырам кейде. Мен малдың кетіп қалған жерде балық жемеймін да. Нағыз саласы. Иә, ұнайды, жақсы. Аламыз, шамамыз кетіп тұрса. Ну, две неделеден дас беремін. Асқар Мамин биылғы 1-ші қарашаға дейін еліміздің барлық өңірінде балық шаруашылығын дамыту бағдарламасын әзірлеуді тапсырды. Сондай-ақ өзге қажетті заңнамалық түзетулер де 42-те парламентке ұсынылады. Балық аулау және оны көбейту азық-түлік өндірісіндегі басым саланың бірі. Қазақстанда қазір тауарлы балық өсірумен 180 шаруашылығы айналысады. 2030 жылға қарай балық өндірісін көлемін 600 мың тоннаға дейін жеткізуге мүмкіндік бар. Агроөнеркәсіп кешенінің құрылымында балық шаруашылығы саласы базалық салалардың бірі болуы тиіс. Экспорт көлемі 10 есе артып, 300 мың тоннаға дейін жетеді. Кемінде 100 мың қосымша жұмыс орын құрылатын болады. Әр өңірде өндіріс ошақтары жасақталуы тиіс. Жаңа ауланған сапасы жоғары балық сататын сауда орындарының санын арттыру маңызды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы бойынша бір адамға балықты тұтыну деңгейін 16 келіге жеткізу керек. Ал біздің елде бұл көрсеткіш бір жанға 4 келіге де жетпейді. Азаматтардың пайдалы тамақтану рационын қамтамасыз ету үшін ішкі нарыққа да көңіл бөлу керек дейді сала мамандары. Тауарлы балық шаруашылығын дамытуға бағытталған, оның ішінде экспорттық әлеуеті бар инвестициялық жобаларға кредит беру көзделген. Соңғы 10 жылда балық шаруашылығы бойынша жалпы өндірістік қуаты 3-те 26 мың тонна балық өнімін құрайтын 13-те 9 миллиард теңге сомасына 13 жоба қаржыландырылды. Қазақстан жыл сайын 30 мың тонна балықты шетелге экспорттайды. Ол 60 миллион доллардың көлеміндегі тауар. Ал ішкі нарықта сұраныс аз дейді балық шаруашылығымен айналысатындар. Оны шетелге сату тиімді. 75% біз балықты экспорттаймыз. Ол кезде былтыр 2010 жылы 1300 тонна балық экспорттадық. Экспортта сұраныс жақсы, одан кейін бағасы тұрған бар. Бірінші мақсатымыз балықты экспорттан жасаған. Жалпы мынау мемлекетке мынау валюта кіргізу керек те. Сол үшін өзіміз ең басты мақсатымызды экспорт. Үкіметтің селекторлы отырысында әр министрлікке балық шаруашылығына байланысты бірқатар тапсырмалар жүктелді. Шетелден балықтың бағалы түрлерін жеткізу керектігі айтылды. Және оларды тасымалдау кезінде шекарада бақылаудан өтуде еш кедергі болмау керек. Себебі экспорт үшін болмаған қиындық импортта да туындамауы тиіс. Гүлзия Нақыпқызы, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Қарағандыда Қазақ Инвест ұлттық компаниясының қолдауымен ірі габаритті техникаға сервистік қызмет көрсететін орталық ашылды. Оны қазақстандық Eurasian Machinery компаниясы жапондық компаниямен бірлесіп ашқан. Инвестиция көлемі 5 миллион доллар. Бұл Тау-кен өндірісінде жетекші орында тұрған Қарағанды облысы үшін тиімді болмақ. Толығырақ осы өңірдегі әріптесім баяндасын. Жаңадан ашылған сервистік орын қарапайым жүк техникаларынан өзге биіктігі 7 метрге жуықтайтын өндіріс гиганттарында жүнде алады. Қарағанды облысындағы Тау-кен орындарында күншығыс елінің барлық техникалары бар екенін ескерсек, орталықтың қызметіне сұраныс жоғары. Сәйкесінше жаңадан ашылған орын жылына 400-ге жуық техника компоненттерін жүнде аламыз деп отыр. Мына сервистік орынның ашылуы ірі техникаға осы Қарағандыдан шықпай қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Бұл кәсіпорындағы техникалар істен шыққанда жұмыстың ұзақ уақыт тежелмеуіне жол ашады және уақытқа да үнемді. Себебі бұрынғыдай басқа қала не өзге мемлекеттен бөлшектерге тапсырыс беріп керегі жоқ. Жапондық компаниялар үшін қашанда қызметтің тиімді болғаны маңызды. Біздің инвесторлар қашанда инвестициялық климаттың қолайлы болғанын қалайды. Қазақстанда осы жағдай жасалып отыр. Бұл Қазақстан үшін де тиімді. Себебі жапондық тауарды делдалсыз арзанға алуға болады. Қарағанды облысында көмір өндіретін ірі кен орындардың бірі Шұбаркөл көмір компаниясында 30-дан астам жапон машинасы бар. Мамандар аталмыш елдің техникасы ауыр жүкке төзімді және ұзақ уақытқа қызмет ете алады. Ал техника істен шықса
жүндейтін орының ашылғанда нұр үстіне нұр. Ауыр агрегаттарды осында жүндеу біз үшін уақыт жағынанда, қаржы жағынанда өте тиімді. Себебі разрезден осында техниканы жеткізу үшін санаулы сағат қана кетеді. Жүндеу жұмыстар біткен соң техника қайтадан жұмысқа жұмылдырылады. Сервистік орталықта қазірдің өзіне 75 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Мамандар үнемі Жапония, Германия, Түркия және Ресей сынды елдерден біліктілігін арттырып отырады. Бұдан бөлек компанияның Алматыда жеке техникалық оқыту орталығы бар. Дәуренбек Бағдәулет, Сайлау Егіліков, Қарағанды, хабар 24. Жаңа оқу жылының қарсаңында ауыл мұғалімдері қашықтан оқытудың қыр-сырын үйренді. Қарағандылық тәжірибелі ұстаз Бану Түсіпханова әріптестеріне дәріс оқып, өз әдістерімен бөлісті. Ең бастысы үйде отырған оқушыларды жалықтырып алмай, түрлі бейне баян арқылы сабаққа деген қызығушылығын арттыру дейді ол. Бұған қоса YouTube-та жеке канал ашып, оған бейне сабақтарды жүктеу жолдары көрсетілді. Ауыл партиясы ұйымдастырған онлайн семинарға еліміздің барлық өңірінен 100-ге жуық адам қатысты. Әртүрлі әдістерді қашықтан оқыту барысында балаларды жалықтырмай, шамалы өзіміздің өлшеуіштеріміз бар, беретін сол өлшеуіштер арқылы балаларды қызықтырып оқыттық, соны бүгін ұсынып көрсетеміз. Қызықты бейнероликтер ұсыну, білім лентті қалай пайдалану керек қашықтықтан, видео жасауды үйретеміз, және де YouTube-тан каналды қалай ашу керек екенін көрсетеміз. Сонымен қатар Кайнмастер арқылы видеоға қалай түсіруге болатын жолдарын көрсетеміз. Атырау облыстық тарихи-өлкетану музейінің қызметкерлері археологиялық экспедиция барысында 560 көне жәдігер тапты. Оның 96-сы таза алтыннан құйылған. Қазба жұмыстары Қызылқоға ауданы Миялы ауылы тұсында жүргізілген болатын. Қазылған қорған екі қабаттан тұрады. Оның алғашқы қабаты біздің дәуірімізге дейінгі екінші ғасыр сарматтар дәуіріне тиесілі. Табылған мұрағаттарды екі бөлікке бөліп зерттеп жатыр. Алдыңғысы біздің дәуірімізге дейінгі екінші ғасырды қамтыса, үстіңгі қабат 11-ші ғасырға тән. Қызылқоға ауданынан табылған жәдігерлердің ішінде күмістен соғылған әйел адамның әшекейі мен темір қайшы және шыны құты ғалымдардың назарын аударып отыр. Бұйымдардың жоғары сапасы сол дәуірде солтүстік Каспий маңын мекендеген тайпалардың озық қол өнері болғанын айғақтайды. Сол заманда шет жұртпен сауда саттықтың да дамығанын байқауға болады дейді мамандар. Безендірулері арқылы біз оның сол кезде өте жақсы дамығандығын біз көре аламыз. Және де астыңға бөлігінен, яғни жер бетінен тереңдікте 1 метр 10 сантиметр жерден табылған сарматтық бұйымдардың табылуы, ана алтын жапсырмалар және бұрын кездеспеген, яғни айтқанда Византия және Қытайдан импорттық тауар болып келуі мүмкін. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм, ал сөз соңында санитарлық нормаларды сақтап, маска тағуды ұмытпаңыздар дейміз. Амандықта қайта жүздескенше, сау болыңыздар.